әлмәруә Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой. Дүниедегі ең қымбат нәрсе не екен? Денсаулық екен. Денсаулығым барында ішіп алайын, жеп алайын деп емес, денсаулығым барында көп ибадат қылып алайын дейік. Адамның бұл денесінің күштілігі іш нәрсе емес, адамның рухы күшті болу керек. Адамның мынау денесі бұл іштеңе емес. Ол неше-неше түрлі фигура болуы мүмкін, бірақ адамның ішінде бір бөлек ет бар деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Егер осы бір бөлек ет түзілетін болса, адамзаттың барлығы жер түзіледі. Біліп қойыңдар, ол жүрек деп қойды да. Біз жүрегімізді мықты қылуымыз, иманға, исламға толтыруымыз керек. Өзіміздің жан ұяларымызға қарауымыз керек. Балдарымызды әдемі киіндіріп қойып, оның жүрегіне қарамай қоймайық. Оның әдемі киім киіп алып тұрып, іші лас болуы да мүмкін. Қараң, сырты емдегенменен оның жүрегі емделмесе, бұл қасірет. Бұл үлкен қасірет болып есептелінеді. Қазір көріп астар, осы интернеттің ішінде неше-неше түрлі күннен күнге адам естілген қылмыстар шығып кетіп жатыр. Бұның барлығы дінімізді білмегендігімізден, шариғатымызды түсінбегендігімізден, мұның осы нәрселер келіп шығып жатыр. Зынақорлық, адам өлтіру, ұрлық, бұл нәрсенің барлығы, Алла сақтасын, адамды адам ұрса, бір жер сынады, көгереді, түзеледі, бірақ адамды Құдай ұрса түзелмейді. Адамды Құдай ұрса түзелмей қалады адам. Мына көпшілік қариелерімізді көріп отырмыз. 70-ке келген баласымен жасты балдармен ішіп, немересі жасты балдармен ішіп, қор болып жатқандығы ащы болса да ақиқат бұл нәрсе. Үлкен-үлкен апаларымыз бар, үлкен-үлкен әжелеріміз бар. Ішіп алып, масқарасы шығып жатқандығы да бұл да ащы болса ақиқат. Ең бірінші біз еліміз тыныш болсын десек, халқымыз аман болсын дейтін болсақ, бесікті түзетуіміз керек. Ол бесік не ол? Бесіктегі бала. Бесіктегі баланы кім емізеді? Ана. Демек ана дұрыс болу керек. Анада иман болу керек. Анада ұят болу керек. Анада ар намыс болу керек. Ана дұрыс болмай, бала дұрыс болмайды. Кешегі апаларымыз, әжелеріміз Құнанбайды дәретсіз емізбеген дейміз. Сол Құнанбай бүтін елге аға сұлтан болды, баласы Абай хакім дана болды. Бір ғана бір ананың дәретсіз емізбегендігінен осындай адамдар шығып атыр. Бізден кім шығып атыр? Біз өзіміздің дәрежемізді біліп ала берейік ағайындар. Ең бірінші бесік түзейік. Бесікті тербететін ана мықты болсын. Оның иманы болсын, оның басында кимешегі болсын, жүрегінде иманы болсын. Міне сонда Аллах Субхана ва Тағала сіз бен біздің елімізді таныш қылып қояды. Тыныштыққа ешбір нәрсе жетпейді ағайындар. Осы тыныштығымыздың қадіріне жетейік, шүкіршілік қылайық, мүмкіншілік бар уақытта тәлім алып қалайық, үйреніп қалайық. Құранды мен әрдайым айтамын, Құранды үйреніп қалыңыз. Ана қабірге барғанда бір өзіңіз жатасыз. Қабірде бір өзіңіз жатасыз. Балаң шоколад кәмпитпен баққан балаң келмейді. Атып тастасаң да келмейді. Келмейді. Мына қабірстанды көріп отырсыздар. Мына мазарларды көріп отырсыздар. Келмейді. Бір өзің жатасың. Не дейсің? Алла сені мылқау қылған жоқ, сақау қылған жоқ, кер қылған жоқ, мүгедек қылған жоқ. Сені әжептәуір адам қылып жаратты. Сана сезіммен жаратты, біліммен жаратты, бірақ сен білімсіз Алланың алдына қайтып барасың. Ағайындар біліп қояйық, біздің жердің үстінде жүруімізден көрі жердің астында жатуымыз көбірақ болады. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин.
Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.